6 жастағы немеремді аяусыз құрлағандардың жасаланғанын қалаймын деп студиямызға Ақтөбе қаласының тұрғыны келіп отыр. Қалай көнем, мен көнем, маған. Екі жыл болды, ұйықтай алмайым. Сол күні 17 мартта соңғы групповой изнасилование болған. Ер адаммен жынсы қатынасқа кіргенін айтады да. Зорлаудың болғанын анық аңғарамыз. Зорлық көрген бала немесе қыз өзінің денесін қабылдамайды. Не жалпыса да ақша беріп жатып сағатшы ойлады. Екі жыл болды, ешқандай әділдікке жете алмадым. Қылмыстық істі әбден бұрмалаған. Қадағалау органы ол прокуратура болып табылады. Прокурор айыптау актісін қол қоймай отыр ғой. Апай, біз вообще білмейміз, танымаймыз вообще. Көрмеген оқушы неге олай айтып жатыр дейді. Ата, балаңыз кінәсіз болса неге қашасыз жауаптан? Ол екі жылдан бері нағыз дегенін мен білмеймін. Жаңа маусым дүйсенбі күні КТК-да.